Бүгін Нұрсұлтан Назарбаев Астана қаласындағы нөмірі 81-ші сайлау учаскесіне барып дауыс берді. Кейін осында бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен брифинг өткізіп, саяси науқанға атсалысып жатқан барлық азаматтарға, сондай-ақ отандық және халықаралық байқаушыларға алғысын білдірді. Айта кетелік, оқушылар сарайында орналасқан сайлау учаскесіне 2532 адам тіркелген. Таңертең сағат 11-ге дейін шамамен 600 адам конституциялық құқығын пайдаланып, өз таңдауларын жасады. Еліміздің 9742 сайлау учаскесінде 9,5 миллион сайлауға құқығы бар азаматтар қатынасып жатыр. Біз ашық түрде, демократиялық түрде өткізіп жатқан сайлау, дүниенің барлық түкпірінен келген бақылаушылар қарап жатыр. 40 елден 850 бақылаушы, 8 халықаралық ұйымдардан келіп жатқан адамдар да бар. Дүние жүзінің 28 елінен 170 журналистер келіп отыр. Оның ішінде 10 мың өзіміздің қоғамдық бақылаушылар бар. Солардың алдында біз дүние жүзіне өзіміздің құқықты орындағанымызды, ашық екенімізді, барлығын заң жүзінде өткізіп жатқанымызды көрсетіп жатырмыз. Ойлаймын, барлығы әділ бағасын беретін шығар.